14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта қазақтың ақиық айтыскер ақыны Шорабек Айдаров. Студиямызға қош келдіңіз, аға. Рахмет, қош көрдік. Көпшілік көрермен ақын Шорабек Айдаровтың қай қырдың етегінде дүниеге келгенін білгісі келеді. Мен 1955 жылы Жамбыл облысы Талас ауданы Ойық деген ауылда дүниеге келіппін. Ойық енді біздің орталығымыз етін. Ойықтың сол бір бөлімшесі Амангелді деген ауылда балалық шағымды сияқты өткіздім. Біздің алақандай Амангелді деген ауылдан 11 социалистік еңбек ері шығыпты. Мұны біздің ауыл адамдарының өте еңбекқор екенін көрсетсе керек. Сондай-ақ біздің ауылдан бір 10 шақты жазушылар одағының мүшесі шыққан. Сіздің мынау сөзге деген өлеңге деген бейіміңіздің төркінін де осы бір өзіңіз айтып отырған жайлардан іздесек болады ғой енді. Әрине біздің бір жездеміз мынау Жұмабек каналынан ары қарай шөбіне дейін сөйлей береді дейді дегені. Өйткені жаңағы ол бүйтіп айтып отқаны біздің ауылды меңзегені. Біздің ауылды енді шетінен шешен ақын боп келеді да. Мысалы мен Айдар деген шалдың немересімін. Осы Айдар шалдан 4 ақын шығыпты. Соның бірі мына елімізге жұртымызға белгілі ақында атағы бар, батырда атағы бар Рафаэль Ниязбеков. Бірі енді өзім. Бір ақын ағамыз болған, ініміз бар елге, осы облыс көлеміне белгілі болып қалған. Енді жаңағы осындай да еске түседі ғой жаңағы. Біздің Айдар атамыз да ақын екен. Енді ол кісінің енді өлеңдері көп сақталмаған. Сол сияқты менің әкем Бәтей өлең шығарады екен. Сол бізде Төскөбай деген жездеміз енді әкемізге күйеу бала болып келеді ғой. Сол автолақпай дейді екен де жаңағы сол аздап жаңағы сауда саттық жасаған кезде өзінің ана қайын жұртынан ойнайын ма жоқ әдейі істеп әйтеуір жеп қояды екен де. Соған ыза болып әкеміз мынандай бір өлең айтқан екен. Төскөбай ақылы кем жас боласың, табысқа күнделікті мастанасың, күніге әркімдерден 5 тиын жеп барғанда ақыретке масқарасың, қарында сіздің үйде жібек баулы ер жігіт күн көреді дені саулы. Мұсылман ақыретті ойлау керек, ақырет мұсылман үлкен ауылы деп жаңағы өлең шығарған екен де. Осыған қарағанда жалпы біздің бойымыздағы бір өлеңге деген қабілеттілік, енді талант деп айтамыз ба, сол енді өзіміздің жаңағы туған топырағымызға байланысты болса керек қой. Енді топырақ дегеннен шығады енді. Таласта бір қазақтың бір қасиетті топырағы ғой енді. Сол енді осы бір қасиетті топырақ мына Бала Шорабектің қиялына қанат байлағаны күмәнсіз деп ойлаймын мен. Ауыл мен жайлау арасындағы көшпенді өмір салты сіздің мына өлеңге деген ықыласыңызды ықыласыңыздың оянуына және артуына бір үлкен бір әсер етті деп ойлаймыз. Осыған қалай қарайсыз? Шешем марқұм, мен балалық шағымда енді ол кезде менің есімде жоқ қой, бір эпизодтарды келтіреді да. Жаңағы айтып өткен Төскөбай деген кісі сол малшыларды аралап жүріп, енді біздің үй мал баққан ғой, малшыларды аралап жүріп жаңағы біздің үйге келген екен да. Келіп ол кезде жаңағы тілім жаңадан шығып отқан бала көрінемін. Сол мені қызықтырып ол кезде радио деген жаңадан шығып жатса екен, шағып жатқан кез болса керек, әйтеуір шопандарды көбісі көрмеген. Соны маған көрсетіп мынаны аласың ба, берсем аласың ба деген ғой, енді аламын деген. Онда сен радио деп айт, сонда мен саған осы радионы беремін деген. Мен ырға тілім келмейді ғой ол кезде.
Шешеме қарап айтады екен, апа сөйлеуіш десем беймей ме дейді екен да жаңағы. Радио деп сөйлеуіш деген дұрыс жоқ қой енді. Әм мақұл енді радио демей ақ қой, сиыр десең беремін дейді екен да жаңағы. Содан мен жаңа шешеме қарап айтады екен, апа тана десем беймей ме деп. Соған жаңағы төскебай айтады екен, мына баладан түбінде бірдеңе шығады дейді екен да жаңағы. Сол енді бізде мына қарияларымыз, үлкендеріміз осы көп әңгіме айтатын да, сол әңгімені сол бұрынғы ақындарға, абыздарға әкеп тірейтін, солардың жаңағы қанатты сөздерін, қағидаларын айтатын. Сол енді жаңағы бір айтып өтетіні бізге айтатын енді, сендер Толыбайдың ұрпағысыңдар. Толыбай деген біздің 4-ші ма 5-ші ма атамыз екен. Сол кісі өте шешен кісі болған екен. Сол бір мына Шуға бір қызын тауымен барып, сол жерде жаңағы даудың түбін қыз бітірер, судың түбін шын бітірер деп жаңағы мақалдап мәтелдеп дегендей, сол жерде жаңағы жеңеді ғой енді. Жеңіп сөйтіп жаңағы өзі ана жаққа айып шапанын түлетеді. Сол жолдан келе жатқан кезде жаңағы көз сүйіпті дейді, содан қайтыс болыпты дейді жастайынан, бір 30 жасында ма. Соның ұрпақтарысыздар ғой енді, сендерден енді жаңағы ақын шықса да жазушы шықса да таңқалмаймыз дейді да ауылдың азаматтары. Аталарымыз ғой, бұрынғы аталарымыз. Айтыстың додасына алғаш рет қай жасыңызда түстіңіз? Ұстазыңыз кім еді? Мен бір 8 жылдай мал бақтым. Сөйтіп 1980 жылдары осы Алматыға журналистика факультетіне сырттай оқуға түстім да. КазГУ ғой мына. Сонда маған курстас болып қазақтың белгілі айтыскер ақыны Есенқұл Жақыпбеков кездесіпсі бар ма? Сол екеуміз жаңағы қатар отырдық, сол қатар жүрдік. Сөйтіп ол кезде жаңағы республикаға танымал болып қалған кезі, бір есімде бар, Есенқұл осындай жаңағы айтысқа қатысып жүрмін, сонда талай-талай қызықтар болады деген кезде мен сұрадым да, осы сол айтыста сендерді Алматы облысында қызылкөз ақынына атанған ақын кім еді өзі десем, сол мен едім дейді да. Өйткені жаңағы Есенқұл бір айтысқа барған ғой, барса пәлемен айтысасың деген, сөйтсе сол пәлен келмей қалған да. Түгенмен айтысасың десе түгенде шықпай қалған еді, бір белгілі себеппен. Сонғы жалғыз өзі сахнаға шығып, білмеймін жақпай қалдым осы күнге, төрде емес тұрдым өнер есігінде, айтысуға шықпайтын ешбір ақын қызылкөз бәле болдым осы күнде деп жыр шумағын төгіп жібереді ғой. Сонда қызылкөз ақын атанып кетеді. Мен оны жаңағы Есенқұл екені есімде жоқ, бірақ жаңағы өлең шумағы есімде қалыпты да, сол кім екен деп сұрасам, жаңағы Есенқұлдың өзі болып шықты ғой жаңағы. Сол енді Есенқұлды мен негізі ұстаз тұттым. Өйткені жаңағы менің бұрын айтысқа шыққаннан кейін жаңағы айтыста мынандай жағдайлар болады, былай айтысу керек деп көп нәрсені үйретті. Сөйтіп сен айтысқа қалсың керек, өйткені сенде суырмалы қасиет бар деп мен жаңағы айтысқа насихаттаған да сол Есенқұл еді да. Бір күні аудан орталығына барып қалсам, елдің бәрі шала бүлініп айтысқа қатысатын ақын іздеп жатыр екен аудан басшылары да. Сөйтсе біздің ауданнан ақын шықпай жатыр екен. Сонан кейін сол бір ағаларымыз арқылы айттым ғой енді, мен айтсам деп. Сонымен енді жаңағы сонымен айтысқа жіберетін болды. Сөйтіп пәлен уақытта жаңағы Сарысу деген ақынның, ауданның ақынымен айтысатын деп, сол Сарысу ауданын аралап қайтасың, сол кемшілігін, жетістігін тізіп қайтасың, сол арқылы айтысасың деп, сол Сарысу ауданын аралап қайттым. Менімен айтысатын ақын Әлсейіт Әлменов деген ақын еді, сол кісінің әкесі ауырып отыр екен да. Бір қызық болғанда менің де әкем ауырып отқан. Ауырып отқанда өте ауыр халде екеуі де. Сонымен жаңағы Әлсейіт Әлменовке айттым мен, осы екеуміздің біреуіміз айтысқа келе алмай қаламыз ғой.
әкеміз себепші болып, дөм жоқ, мен барам деді. Бір қызығы ол айсыға келемей қалды, мен бардым. Мен әкем сәл ерте қайтыс болып кетті да, соның көйін шешем рұқсат беріп, соның бағың осы айтыстан асылады шығар. Енді сен жоқтаудай-ақ жоқтаудың, енді жаңағы жолыңнан қалма деп батасын беріп, айтысқа шығарып салды. Сол жолы жаңағы айтысқа қатысып, үшінші орын алып, сөйтіп ауылға келген жайым бар едім. Алғашқы айтысыңыз ғой енді? Алғашқы айтысым сол еді. Енді мынау Шорабек аға, енді айтыстан кетсеңіз де, сол айтысты жібермей көретін көрерменнің жүрегінде сақталған санаулы айтыскерлердің бірісіз ғой. Кешегі өткір сайыстарыңызға, бір ұтымды әзілдеріңізбен орамды ойларыңызға куә болған ағайын, енді сол Шорабектің бүгін қайда жүргенін білгісі келеді екен. Жаңа айтып қалдыңыз айтыстан кеткелі деп. Мен бір берген сұхбатымды айтып едім. Мен айтысты тастаған жоқпын, айтысты мен тастап кетті деп. Өйткені жаңағы мынау алдыңғы толқын ағалары дейді ғой енді. Сол алдыңғы толқын ағаларды кейінгі толқын інілер негізі жағыға ығыстырып шығарып тастайтын ол заңдылық қой енді. Бұл жағдайы бар, тұрмыс тіршілік бар, сондай жағдайлармен сәл жаңағы айтысқа дайындалу, соның көйін жаңағы емін-еркін іздену деген бір мүмкіндіктерден айырып қалған жағдайлар болып. Үлкен жауапкершілік қой. Үлкен жауапкершілік, соны толық сезіндік қой енді. Енді жалпы енді, бірақ енді жаңағы айтыстан мүлде қол үзіп кеттім деп айта алмадым. Өйткені жаңағы шақырған айтыстарға барып тұрдым енді. Осыдан 4-5 жыл бұрын Дүрсін Ермалов ағамыз ретро айтыс жасап, соған шақырған. Оған бұрынғы жаңағы бізбен қатарлас шыққан ақындардың бәрін тегіс шақырды деуге болады. Мысалы Әселхан, Әсия, Қонысбай, Есенқұл, Абаш, Айтақын сияқты ақындар сол айтысқа қатысып, мен Айтақынмен айтысып, сөйтіп жаңағы әйтеуір елдің алдында шыққан жағдайымыз бар еді. Енді қазір мен өзіңіз білесіз, Асылана деген телеарнада жұмыс істеп жатырмын, сонда шығарушы редактормын. Оның да өзіндік жауапкершіліктері бар. Оғанда жаңағы бар қабілетімізді жұмсап, бар мүмкіндігімізді жұмсап жұмыс істемесек болмайды. Енді сол тарапта жұмыс істеп жатырмын. Ал енді жаңағы айтысты тамашалап сырттан көріп жүрмін. Мүмкін әлде болса жаңағыдай ретро айтыстар болатын болса ойланып көруге болады. Әрине, енді Шорабектің сахнаға шыға сала ағайын деп бастайтын мақамын ешкіммен шатастыру мүмкін емес. Осы мақам дегеннен шығады, бүгінгі ақындарда өзіне тән осындай мақам, осындай бір өзіндік бір ерекшелік байқала ма? Жалпы кешегі айтыс пен бүгінгі айтыстың айырмашылығын, бір ұқсастықтарын айтып отырсаңыз аға. Мынау Қадыр Мырзалиевтің бір өлеңі бар еді. Бір-біріне ұқсамасын ақындар, ақын түгіл ұқсамайды жақындары. Бір-біріне ұқсар болса ақындар тек біреуін алып қалуға қақың бар деп халыққа айтқан бір жолдары бар еді. Негізі әрбір ақынның өзіндік ерекшелігі болу керек. Өзіндік өзгешелігі болу керек деп ойлаймын. Мен бұрын мысалы Әселханның өз әуені, Әсияның өз әуені, Қонысбайдың өз әуені, Айтақанның өз әуені, Абаштың өз әуені бар еді. Олар қай жерде айтсыз, мысалы халық оны радиодан тыңдап отыр ма, жоқ оны көрмейтін жерден бір микрофон арқылы тыңдап отыр ма, телефонын тыңдап отыр ма, қай жерден тыңдаса да олардың қай ақын екенін жазбай танитын да. Енді қазір ондай ерекшелігі бар ақындар аз сияқты да. Барлықтары бір әуенмен айтады, бір мақаммен айтады. Барлықтарым жадуан, бірақ қағысына дейін, кейде де киіміне дейін ұқсап кететін жағдайлар бар. Енді осы тұрғысынан алғанда қазіргі айтыс пен бұрынғы айтыстың жаңағы ара айырмашылығы, ара қатынасы осыдан келіп шығады да. Қаншама ұрпақ сіздердің айтыстарыңызды көріп, тыңдап өсті, жай ғана көрмей, сол оның өнегесін бойларына сіңіріп өсті. Мысалы кешегі алдыңғы буын, Манап Көкеноваға атамыз мысалы, Тәушен әбуі сияқты ақындардан бертін келе, мынау
жаңағын айтқан өзіңіздің қонысбай әбіліп, Әселхан Қалыбекова, Торғайлық қонысбай әбіліп жаңағы, одан кейін Аманжол Әлтай, кеше Мұхамеджан Тазабек сияқты мысалы, бұл енді бұл тізімді айта беруге болады. Осы ақындардың есін айтыстарын сондай бір үлкен бір ықыласпен көріп өсті, көріп өскен бір бұл ағайын бар. Өзіңіздің айтыстарыңыздың ішінде есіңізде ме сол айтыс жалпы? Елдің жалпы ықыласы, елдің жаңағы сіздерге деген қошеметі қандай болды? Айтақымен мен көп айтысқан ақынмын. Екеуміздің айтысымыз әйтеуір тартымды өтетін да. Оның өзі жаңағы неге екеуміздің де өзіндік ерекшеліктеріміз болғанға байланысты болу керек. Сол жаңағы ерекшелік дегеннен шығады. Мынау көрермен көзімен ақындар өзін көрсе бір қызық болады екен да. Сол жаңағы көрермен не көріп отыр мүмкін? Мысалы жаңағы екеумізді қалай суреттеуге болар еді? Мен енді айтыста енді өзімді өзім сынай беретін ақынмын негізі. Сонда екеуміз бұл айтыста келіп тұрмыз, сахна торына қонып тұрмыз. Кездесіп бір қоқайған, бір сопайған айтыста ассортимент болып тұрмыз. Деп айтсам жаңағы енді сол көріністі көріп отырған көрермен енді күлкіге қарық болады да енді жаңағы. Өйткені сол көрерменнің көзімен дайындалған сөздер ретінде, сол көрерменнің көзімен көрген суреттер ретінде соны мен бейнелеп беріп, сол арқылы жаңағы халықтың қошеметіне ие болдым деп ойлаймын. Айтыстың өзі бір мағынасына, мазмұнына қарап отырсаңыз, өзі бір жағынан бір әзіл қалжыңға құрылса, екінші жағынан ол қоғамдағы мына өмірдегі маңызды әлеуметтік мәселелерде өзінің жаңағы тақырыбын арқау етіп жатады ғой, айтысқа арқау етіп жатады енді. Сол бүгінгі айтыс өзінің осы бір миссиясын қаншалықты орындап жүр деп ойлайсыз аға? Мына айтыста ақындық мұрат дегендер болады да. Ақындық ұстаным деп айтса да болады шығар. Мысалы бір ақындар бар енді. Ол ақындар қайтседі мына көпшілік көрерменнің көңілінен шығып жетістікке қол жеткізу, жүлдеге қол жеткізу, оның мұраты осы бақытта болады да. Сөйтіп қандай жағдайда болмасын әйтеуір жаңағы көпшілікке өтімді сөз іздейді. Бұл тұрғыда көбінесе мынау жаңағы жеңіл сөздер, жеңіл ойлар тақырыбында құрылып кетеді да енді ол мәнді мағыналы бола бермейді. Ал екінші бір ақындық мұрат бар, ол мынау көпшілік көрерменге ой салу, олардың талғамын тәрбиелеу, мүмкіндік болса жаңағы өмірде дұрыс бағыт бағдар көрсету, мүмкіндік болса жалпы жаңағы сол өлең жолдары арқылы оларды тәрбиелеу деген мағынаға жатады. Осы тұрғысында айтыстың жаңағы тәрбиелік мәні деген ұғым шығады. Осы тұрғысында енді ақындық деген не деген бір сұраққа жауап бере кетейік. Ақындық мына Алла Тағаланың сол өнер иесіне берген бір айрықша қабілеті десек болады. Сол айрықша қабілет беріп отырған Аллаға қызмет ету үшін пайдалану керек та айтысты. Алла адамзаттан нені қалайды? Сол айтыс ақынды сол тұрғыда жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Алла адамзатты ізгілікке, Алла адамзатты имандылыққа, Алла адамзатты адамгершілікке үндейтін болса, ақын да осы бағытта жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Абайды айтады ғой мысалы, ақылдың ақыны дейді да. Неге ақылдың ақыны дейді? Өйткені Абай ол халықтың ұстазы бола білген ақын да. Сол сияқты біз әрқайсымыз ұстаз болмасақ та жаңағы ұстаз болуға ұқсап бағамыз керек қой. Сөйтіп жаңағы халықты азғындыққа, я болмаса басқа бір жағымсыз қасиеттерге үндемеуіміз керек. Яғни енді әрбір айтыскер өзінің қолынан келгенше ұлттың санасын оятуға, халықтың талғамын түсірмеуге қызмет ету керек дейсіз ғой. Дұрыс айтасыз. Барлығын сол жағы ұлттық мүдде тұрғысынан ойлауымыз керек та. Ертең жаңағы әрбір адам ұлттың бір мүшесі,
әсіресе жағы мынау айтысқа келетін көрермендерінің қарасы қалың ғой. Біз соларды теріс жолға бағыттар жібермеуіміз керек та. Мен айтайын деп отқан нәрсенің негізі осы. Ал енді жағы қазіргі ақындардың абай болатын тұсы да осы деп ойлаймын. Өйткені ол жағы халықтың шын арал ұлы болатын болса, халыққа пайдалы нәрселерді айту керек. Айтыстың жаңағы айттық қой, азаматтық миссиясы болу керек деп айтамыз. Яғни ол ең алдымен елдегі тыныштық пен татулыққа, мына егемендігіміздің, тәуелсіздігіміздің баяндылығына қызмет ету керек. Жалпы айтыс ұлттың рухын көтеретін, ауыз әдебиетінің айрықша бір жанры ғой енді. Ол бастағы ана әу бастан келе жатқан айтыстың жаңағы бойындағы айтыстың алдына қойылған міндет, миссия дейміз осы деп ойлаймын енді. Ұлы Жамбыл бабамыз елдікті айт, ерлікті айт, батырлықты айт, ел бірлігін сақтаған татулықты айт, қарынбайдай сараңдар толып жатыр, оны айтпай әуреумен жол, жөніңе қайт деген бір өлең жолдары бар ғой енді. Жамбыл мен Құлманбеттің айтысындағы айтқаны ғой, Жамбылдың өзінің Құлманбеттің айтысында. Мінекей осы бақытты ұстанған ақын негізі ол адаспайды деп ойлаймын да. Бір сөзіңізді айтыпсыз, айтыс өмір айнасы. Қазақы қалпымызды қайта тапқымыз келсе, біз айтыстың қызметіне жүгінуіміз керек дейсіз. Не айтқыңыз келді аға? Мынау бұрын біздің ата бабаларымыз айтысты тыңдаған ғой енді. Және айтысты дамытқан, айтысқа үлкен мән берген. Сонымен бірге айтысты өзінің өмірдегі ұстанымдарына қызмет еткізген. Мысалы айтайық, екі ақын айтысып отырады да бірі-бірін сынайды. Мысалы мына ақын ана ауылдағы белгілі бір адам сынайды да. Сюжетте оның жағымсыз қылықтарын жалпақ жұртқа әшкерелейді. Осыны тыңдап отырған қарсылас жақтағы адамдар ертеңгі күні жаңағы адамды жөтеді да сол арқылы. Сөйтіп жаңағы тезге салады, сөйтіп жалпы халық болып тәрбиелеп, соны жөнге салады. Бұл енді бұл нені білдіреді? Айтыстың жаңағы кәдімгідей үлкен қазақ өмірінде рөл атқарғанын білдіреді да. Айтыс өмір айнасы дегеніміз сол айтыс өмірде болып отқан құбылыстарды бұлжытпай жаңағы халықтың алдына шығарады да, халықты қайттан соны қарап, соны қайттан талқылап, қадағалауына жол ашып береді деп ойлаймын. Тәрбие құралы дейсіз ғой енді бір жағынан, иә. Енді жаңағыны айттық қой, ақынға ең алдымен әрине оның енді сурет салмалық қабілетімен бірге оған тапқырлық қажет, сосын жа шешендік қажет деп жатамыз. Дегенмен енді жалаң ділмарлыққа арқа сүйейтін ақындар да бар ғой бір енді. Өзінің жаңа мақамына арқа сүйейді, жалаң ділмарлыққа арқа сүйейді. Бұл енді абырой әпере ме жалпы? Айтыс енді синкрентті өнер деп айтады ғой. Жаңағы бірталай жинақ, иә, бірталай өнердің жаңағы бас қосқан жері ғой енді. Соның ішінде ең бірінші ол біз жаңағы сөзге қараймыз ғой. Мақамның да, домбыраның да, саз әуен, отырыс, жаңағы тұр тұлға, болмыстан бұрын біз оның аузындағы сөзге қараймыз да енді. Қалғандары сол сөзді әсерлетіп жеткізудің құралы ретінде. Сондықтан жаңағы сөздің мәнді, мағыналы болуы маңызды мәселе деп ойлаймыз. Осы сөздің жаңағы өтімді болуы үшін, оның елдің есінде ұзақ сақталуы үшін оған жаңағы ұлттық құнар керек та. Ұлттық құнар ол қайдан келеді? Ол жаңағы ізденіспен, ол жаңағы айналаны ойлы көзбен қараумен, өмірдегі құбылыстарды дұрыс қорытынды жасаумен келеді да. Мінекей жаңағы айтыстың ақындарының бойында осындай мәселелер болу керек деп ойлаймын. Тағы бір айтыстағы бір ең басты бір шарттардың бірі, тағы бір айтысқа қажет ең басты бір шарт бар, ол өзінің жеңілгенін мойындау. Кешегі Біржан мен Сараның айтысында да осы бір жағдайға халық куә болды. Қазіргі ақындардың арасында осы бір қасиет, осы бір сипат дейміз ба, қаншалықты жақсы көрініс беріп жүр енді?
мүмкін мен көрмеген айтыстарда сөзге тоқтау болып жатқан шығар. Мен көрген айтыстарда осы бір қасиетті мен байқай алмай жүрмін. Бұл негізі айтыстың негізгі шарты жаңа өзіңіз айтып болса. Өйткені жаңағы сөзге тоқтай білу ол үлкен ақындықтың тіпті үлкен адамдықтың парасаттылықтың деп сол нышаны деп ойлауға болады. Қазақ айтысының бүгінгі деңгейі туралы не дейсіз саға? Соңдарыңыздан ерген бүгінгі жас айтыскер ақындардың бүгінгі аяқ алысына көңіліңіз тола ма? Жалпы айтыс өскен да, ақындар енді мықты енді жас ақындар біздің келіп жатқан. Енді мойындаймыз оны. Жалпы айтады ғой енді Мұхамеджан Тазабековтың жаңағы бір айтқан сөзі бар еді ғой. Ақынның аузындағы сөз түзелді, сөз түзелсе иншалла ел түзелер деп бүгінгі жалпы біздің байқайтынымыз бүгінгі жас айтыскер ақындардың көпшілігіне тән, басым бөлігіне тән бір осы ерекшеліктердің бірі ақындардың аузындағы сөз түзелген сияқты. Бұл да бір бүгінгі еліміздің еліміздегі осы бір тыныштықтың дейміз баяндылығына қызмет етеді деген үміттеміз. Сіз қалай ойлайсыз? Мен жаңа бір нәрсені айта кеткім келеді. Ақындар мықты деп жатырмыз ғой қазіргі ақындар. Жаңағы енді кемшіліктерін де айтып өттік. Жаңағы бір біріне ұқсайтындары мақам жөнінде сөз саптас жөнінде осыны айтуға болады. Оның кейін бұлардан енді мен бір нәрсе күтемін да мысалы кезінде мына Бегар Шойбеков деген айтысқа келді, өзінің бір ерекшелігімен келді. Мысалы Мұхамеджан Тазабеков деген айтысқа бұрын соңды айтыста болмаған өлең өрнектерін айшықтарын айтыстың айшықтарын алып келді да жаңағы Фариза Оңғарсынова сол 15 жасар Мұхамеджан Тазабековке баға берген бір сахнадан естігенмін. Сонда айтқан мынау Мұхамеджан қағазды қағаз демейді, оны басқа бір сөзбен қағаз екенін айтып жеткізеді деп. Сол сияқты ол жерде жаңағы Фариза әпкеміз нені меңзеп отыр? Мұхамеджанның қандай сөзді болмасын жаңағы образға орап айтатынын, айшықтап айтатынын, өрнектеп айтатынын айтып отыр да. Осы сияқты жаңағы өлеңге, осы сияқты айтысқа құбылыс әкелетін ақындар көп болса екен деп тілеймін да. Бізде әрине енді бүгінгі айтыскер бауырларымыздан осындай бір ерекшелікті, осындай бір құбылыстарды күтеміз енді. Шарабек аға енді бүгін мынау енді бүгінгі көрермендеріміздің алдында қозғаған көшелі өзіңіздің мағыналы әңгімеңіз үшін сізге мың алғыс. Алла қуат берсін сізге, шығармашылығыңызға жеміс тілейміз. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Студиямыздың бүгінгі мәртебелі қонағы болған қазақтың белгілі ақиық айтыскер ақыны Шарабек Айдаров. Еркін елдің бейбіт аспанының астында емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше ағайын.